Тұрасыз, сосын клизма қайда, айдау керек мынаның бәрін ішіне. Ананың бәрін айдайын. Не істейін деп жатсыңдар сендер мен? Бүйрегімді алып тастап, ішім полный суға толтырайын деп тұрсыңдар ғой сендер. Акиматтың гүлін суғарасың ба, менімен не істейсің содан кейін? Су толтырып қой, қой, қой. Ей, не болды? Ой, ой, ой. Рентгенге түсірдің ба? Жоқ. Онда бір рентгенге түсірейікші, жүр. Боя. Рентгенге түсесіз. Рентгенге түсеміз, жүр. Рентген. Рентгенге. Бір өзім түсемін ба? Иә, иә, жүр, жүр. Мынаның артына кіріңіз де, экранға кеудеңіз тақаңыз да. Өзім реттеп беремін ғой арт жағын. Рентген. Қалай түсемін мен? Демалма деген кезде демалмай тұрасыз, ұқтыңыз ба? Күлейін ба? Сөйлемеңіз. Сөйлемеңіз. Сөйлеме, сөйлеме. Бол, сөйлеме. Иә, кеудеңіз тақадыңыз ба? Тақа, тақа, тақа. Иә. Демалма. Қайда жібердім мен осыны? Болды, шыға беріңіз. Не болды сонша? Сен демал деген сөз үйреніп алмайсың ба сен, айналайын? Адамды өлтіресің ғой сен. Ойбай. Демала салмадыңыз ба енді өзіңіз? Қалай демаламын, сен демалма деп айттың ғой сен. Демалма деп. Қалай демалатынын қалдым. Ұмытта қалдым ғой, қалай демалатынын. Біраз тұрып қалдым ғой деймін, ойбай. Дәрігер түсірдім, мен барып қойып келейін система. Давай. Так, Боря, сенің снимкің шықты мына. Мынау мен ба? Е. Вообще сүйкімсіз көрінеді екен ғой мен. Сенің екі қабырғаң жоқ қой, а? Қой. Екі әйел алғаннан шығар. Екі қабырға кетіп қойған шығар. Ей, мынаны қара. Сникерс қабығымен жүр ғой. Ане, ол қабығымен жемей ме не? Өмі. Консервный банкін ағып жүр сенің ішінде, килки. Қорытпаған ба әлі? Никита екеуміз таласып мен алып, қызғанып жеп қойғанмын ғой қабығымен. Сен. Фако! Да-да. Фако. Сен қалай түсір, мынаның бүйрегі жоқ? Қалай жоқ? Қалай жоқ? Екі бүйрегі де жоқ, міне қара. Қой, не может быть. Екі бүйрегі де жоқ, қара. Бүйрегім жоқ па не? Бүйрек жоқ, ә. Не может быть, жаңа ғана болған еді ғой, келесіңдер. Сендер рентгенді алып қойдыңдар, обокрали меня. Ей, дұрыс түспеген мынау. Шешіндіріп түсірдің ба сен? Шешініп түстіңіз ба сіз? Шеш деп айтқан жоқсың ғой сен. Бес екен. Бар, шешініп түсіңіз дұрыстап. Жүр. Баняға түсірейін деп жатсыңдар, міне, міне, шешіндіріп. Болды ғой, айналайын, түспей-ақ бере салайыншы осы бүйректі. Кіс! Не істеп жүрсің? Не істедіңдер, айналайын, ой, ой. Шеш ана плащыңды. Плащ ішінде жемпір бар ғой. Жемпір, безрукавканы шеш ана. Көйлекті шешейін ба? Дубленканы шеш. Ішінде футболка бар тағы. Жемпір шеш ана. Ішінде тағы безрукавка бар. Неме мынаның бәрін киіп алғансың үстіңе? Үйде вешалка жоқ қой, не істейсің оның бәрін? Тап, тап, таптым мен. Ана қара, тауып алдым, тауып алдым, тауып алдым. Нені, не ол? Удостоверениені тауып алдым ғой. Футболдың ішінде қалып кетті ғой. Осыған бола бомж болып кеттім ғой, мен қалып кеттім ғой. Жоғалтып алдым. Дәрігер. Рахмет. Анализдерін тексердік, 99%-ға сәйкес келеді, донор болуға әбден лайық. Мен дайындаймын операционныйды. Нені? Операционныйды. Кім, жаңағы атың мен Фако, Фако. Фако, манты ма немене? Жоға бекіс қой. Боря, в общем, сенің бүйрегің 99%-ке жарап тұр. 99%? Бүйрегің жақсы екен. Жақсы, істеп тұр. Так, енді бүйрегіңді аламыз сенің. Бүйрегім, болды. Қолыңа 400 мың теңге ақша береміз. Ей, алып жетіп келсіз ғой жаңа. Ол общий айтқан. Общий несі тағы да? Ей, комиссия бар, налог бар, қолыңа 400 тиеді. Ай, жүлдесін беріп жатсың ба, комиссия ұстайтын немене сен? Бүйрекке келіп жатыр қоған. 420. Жоқ, керек жоқ онда, керек. Саған да емес, маған да емес. 450. Мына саған ғана маған емес болып тұрған мынадан. 500. Жарайды, ішінде комиссиясын бәрі қос. Болды, бірақ қолма-қол бере алмаймын. Жоқ, қолма-қол бересің. Жоқ, счет, Каспий Голд бірдеңе бар ма? Жоқ, носки Голдқа салыңыз, болды. Жібересің. Жарайды онда. Сен не қылшы қазір, бергеші, тіпті. Адамның қанын ішіп жібердің ғой, бір бүйрегімді беремін деп. Отыр, пациентті алып келемін. Операцияның алдында кішкене танысып, кішкене сөйлесіп алу керек туысқанмен. Бір бүйрек тартып тұру керек дейсің ғой бір-біріне. Иә. Жоқ, менде бар қызым өзім. Киіп алыңыз, киіп алыңыз, киіп алыңыз. Жоқ, жарап жатқан.